Амансыздар ма? Тікелей эфирде Қазақстанның аптасы. Мен Райна Асланбек. Бүгін жалпы ұлттық аза тұту күні. Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы әскери қоймада болған жарылыстан қаза тапқандарды аза тұтып отырмыз. 13 адам мерт болды. Төтенше жағдай министрлігінің әскери бөлімнің және әскериленген күзет пен әскери прокуратураның қызметкерлері. 3 адамның кім екені әлі анықталмады. Сонымен бірге 3 адам із-түссіз жоғалған. Ондаған адам жарақат алған. Дәрігерлер ауруханада жатқандардың кейбірінде күйік шалу деңгейі жоғары екенін, олардың ауыр халде екенін айтып отыр. Бүгін мемлекеттік ғимараттарда, шетелдегі дип өкілдіктерде еліміздің туы түсірілген. Көңіл көтеру шаралары өтпеуі тиіс. Радиолар мен телеарналарда көңіл көтеру бағдарламалары мен жарнама көрсетілмейді. Бүгін Ақорда баспасөз қызметі Қасым Жомарт Тоқаевтың атына мемлекет басшыларынан халықаралық ұйымдардан көңіл айту жедел хаттары түсіп жатқанын хабарлады. Олардың қатарында Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан, Беларусь, Армения басшылары және Шанхай ынтымақтастық одағы мен түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастық кеңесінің басшылары бар. Бүгін президенттің опат болған әскерилер мен құтқарушыларды мемлекеттік наградалармен марапаттағаны туралы қаулысы шықты. Әскери және қызметтік борышын атқаруда көрсеткен ерлігі мен жанқиярлығы үшін бірінші дәрежелі айбын орденімен бас әскери прокуратураның оңтүстік аймақ әскери прокуроры Арман Қапезов пен Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің жедел кезекшісі Александр Микропулы марапатталды. Сонымен бірге қорғаныс министрлігінің қызметкерлері Оразбек Дәлібаевқа, Руслан Жамбулатовқа, Марат Мишімбайға, Еркін Нәдірбековке, Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері Елдос Сандыбаевқа, Арнұр Темірболатовқа және Тәңірберген Төребековке үшінші дәрежелі айбын ордені берілді. Ал Қазақстан Республикасына сіңірген аса үздік еңбегі, қызметтік борышын атқаруда көрсеткен ержүректігі мен жанқиярлығы үшін Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі бастығының орынбасары болған марқұм Миржан Қақпасынұлы Аймановқа халық қаһарманы атағы берілді. Төтенше жағдайлар жөніндегі министр Юрий Ильин марқұм Миржан Аймановқа жоғары атақ берілгенін түсіндіргенде былай деген: ол өртті ауыздықтау процесін басқарып, алғашқы жарылыс кезінде эвакуацияға қатысқан. Сол жерде болған құтқарушылар Аймановтың қауіпті аймақтан бірнеше адамды арқалап алып шыққанын айтқан. Алайда екінші жарылыс кезінде мерт болған. Табылған құтқарушылар мен әскерилер мемлекет басшысының жарлығымен марапатталды. ДНК сараптамасы анықталған қалған қызметкерлер де мемлекеттік наградаларға ұсынылады деген министр. Бүгін инженерлік оқтары қоймасында тағы бір жарылыс болған. Қорғаныс министрлігінің хабарлауынша 12:20-да гүрс еткен, ол жерде адамдар болмаған. Төтенше жағдайлар жөніндегі министр қойма аумағындағы ұшқыны өшпеген ошақтарда жарылмай қалған снарядтар барын айтқан. Апатты толық жою үшін бірнеше күн керек. Қазір Жамбыл облысында жүрген әріптесім Жазира Оразқызы Skype арқылы тікелей эфирге шығады. Кеш жарық, Жазира. Сонымен қалай, көшірілген жұрт үйлеріне қайтып жатыр ма? Қайырлы кеш, Жайна. Әрине, қазір апат салдарынан сәл үрейленіп қалған тұрғындар дегенмен өз баспаналарына қайтадан оралып жатыр. Дәл апат болған аймаққа жақын Қайнар ауылына ғана әзірше кіруге рұқсат жоқ. Ал қалған сол жақын аймақтағы Үшбұлақ, Сарыкемер ауылының тұрғындары біртіндеп үйлеріне көшіп, қалыпты тіршілігіне кірісе бастады. Ал ана көшірілмей, баруға рұқсат етілмеген ауылдың адамдары мектепте жатыр ғой, я оларға жағдай жасалды ғой барлық? Иә, әрине, оларға ыстық тамақпен, қажетті гигиеналық заттармен толықтай қамтамасыз етілді. Және де күні кеше ғана арнайы комиссия өкілдері сол Қайнар ауылына барып, тұрғындармен кездесіп, баспаналарының шығындарын есептеген. Және де жайын айта кетейін, соңғы келіп түскен ақпаратқа сәйкес Қорғаныс министрлігінің жұмыс тобы осы қаза тапқан азаматтардың отбасыларына көмектесу үшін тиісті заңнамада белгіленген төлемдерді, жәрдемақыларды дер кезінде тез арада шешу мәселесін қазір қарастырып жатыр екен. Әсіресе сол отбасы мүшелерін жұмыспен қамту және де қаза тапқан марқұмдардың балаларын Қорғаныс министрлігіне қарасты оқу орнына қабылдау бойынша жәрдем көрсету туралы шешімдер қарастырылып жатыр екен.
Ал ана қарапайым адамдардың үйлерінің шығындары есептеліп жатыр, оған әлі уақыт керек, иә? Иә, дұрыс айтасыз, уақыт керек. Дегенмен, бүгін соңғы ақпаратқа сүйенетін болсам, 120-ға жуық нысанға залал келген екен. Қазір олардың шығындары түгел есептеліп жатыр. Оның 106-сы жеке баспана, қалғандары коммерциялық нысандар. Ал ауруханада жатқан кісілерше жағдайлары қалай? Реанимацияда бірнеше адам жатыр деп еді? Иә. Облыстық ауруханада қазір 28 науқас қалған, олардың 4-еуінің жағдайы аса ауыр және де жансақтау бөлімінде жатыр деп хабарлады дәрігерлер. Енді ол жерде қазір мына Астанамыздан, Нұрсұлтаннан барған шенділер бар ма? Иә, қазір комиссия жұмыс істеп жатыр, және де сол тұрғындармен жеке-жеке сөйлесіп, олардың сол баспаналарына келген зақымдарының барлығы есепке алынып, және де тұрғындардың арыз шағымы қабылданып жатыр. Қылмыстық іс қозғалды, ол бойынша да тергеу жүріп жатыр, иә? Иә, тиісті қылмыстық іс қозғалды. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдарын президенттің өзі бастап, мұқият жүргізуді және оқыс оқиғаның мән-жайын кінәлілерді анықтау бойынша осы шараларды мұқият және аса үлкен жауапкершілікпен атқаруды тапсырған болатын. Жазира, соңғы сұрақ. Енді мына жолдар жабылып еді ғой, темір жол, автожол, солар қалай қозғалыс қалпына келді ме? Қазір барлық бағыттағы автожолдар, яғни күре жолдар толық ашық. Дегенмен тек темір жолда әзірше жүк вагондары жүріп жатыр, ал жолаушылар вагондар пойыздарына қатысты әлі де толық қанды шешім қабылданған жоқ. Рахмет, Жазира. Амандық болсын. Жұма күні қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев Байзақ ауданындағы әскери қоймадағы кейбір оқтары осыдан 2 жыл бұрын әскери қойма жарылған Арыс қаласынан әкелінгенін айтты. Бұл жолғы жарылыстың себебі әлі белгісіз. Министр Ермекбаев жарылысқа қоймада қауіпсіздік талаптарының сақталмауы, не болмаса химиялық реакциямен өздігінен туу немесе диверсия себеп болуы мүмкін деген болжамдарын айтты. Отставкаға кету туралы тілшілердің сұрағына министр Ермекбаев қызметінен кетуге дайын екен мәлімдеп, бірақ түпкілікті шешімді президент Қасым Жомарт Тоқаев қабылдайтынын айтқан. Алдымен Жазира Оразқызының репортажы. Тура 2 жылдан соң Арыстағы апатты ұмыта бастаған жұртты Жамбылдағы жарылыс есеңгіретіп тастады. Бейсенбінің кеші болатын. Еш алаңсыз отырған елді дүмпулер дүрсілкіндірді. Ең әуелі әскери бөлімнің оқ дәрі базасынан өрт шыққан. Іле шала қызыл жалынның соңы жойқын жарылысқа ұласты. Бірінші мәрте болып отыр ондай оқиға. Өзіміз әптен шошынып қалдық. Сол айтайын деген. Мына ондай болған емес мынақта. Ел әптен қорқып қалды. Кешкі сағат 9. Автожолдың толық жабылуымен қоса темір жол пойыздарының жүрісіне де шектеу қойылды. Жағдайды жіті бақылауда ұстау үшін 300 полицей мен ұлттық ұланның 520 әскери қызметшісі жұмылдырылды. Байзақ ауылында жедел штаб құрылды. 120-ға жуық техника тартылды. Оған қосымша 30-дан астам жедел жәрдем көліктері жұмыс жасады. Сағат 10-дар шамасында жарылысы жиілей түсті. Қоймаға жақын орналасқан Үшбұлақ, Қайнар, Базарбай, Жібек жол ауылының тұрғындары түнгі сағат 1-ге дейін эвакуацияланды. Тараздағы колледж бен мектептерде төсек орындар дайындалып, жұрт қауіпсіз жерге жайғасты. Солардың бірі 4 балалы ана Айдана. Біздің терезен қаттан қып-қызыл шоқ сияқты болды. Бүйтіп өткен не болды да? И терезе тасып түсіреді. Бір ашып жабылды да, қатты уже күшейіп кеткеннен балдарды алып тұр, тез шығып. Үлкен баланың келе жатқан баланы тірілеп қорқып, қашайықшы қашайықшы деп жылап, қатты қорқып не алды. Бұл отбасы қазір политехникалық колледжді паналай тұруға мәжбүр. Себебі бұл жатын орнынан басқа жанұяның барар жері жоқ. Қорқынышты сәтті балалар да әлі күнге ұмыта алар емес. Жарылыстарды өз көзімен көрген олар қатты шошып қалған. Бізді тауылды көбел, сүйтіп, не жатып қалсам, ол деген ғой, қасып кеттік. Жойқын жарылыстың кесірінен 100-ге жуық адам түрлі дене жарақатын алған. Шұғыл жеткен жедел жәрдем оларды жақын маңдағы ауруханаларға апарды. Бізге түскендер күйген
пожарныйлар болды, аяқтары сынған, қабырғалары сынған, бастары жарақат алынған. Сол жердегі осы біздің бас бар ауданымыздағы дәрігерлерді ұжымдырық, медбикелерді ұжымдырық, сол кісілерге бірінші көмек көрсеттік. Апат аймағынан соңғы дүмпі түнгі сағат 2-лер шамасында естілді. Әскери бөлімдегі өрттің өрши түсуін мамандар онда сақталып келген тротилдің отқа орануымен байланыстырды. Барлығы 10 үлкен жарылыс болды. Ондағы оқ-дәрілердің көлемі Арыс қаласындағы қоймадан 7 есе аз. Снарядтардың шу қашықтығы 3 шақырымға дейін созылуы мүмкін еді. Сондықтан жақын маңдағы тұрғындарды тез арада көшіруге кірістік. Жарылыс болған әскери бөлімнің маңында 3 елді мекен бар. Ең жақыны Жібек жолы ауылы 3,5 шақырымда орналасқан. Сондай-ақ оқ-дәрі базасы мен Үшбұлақ, Саргемер ауылдарының арақашықтығы жап жақын. Кешегі сұмдық жағдай болып жатқан жерден біздің ауыл 4-5 шақырым арақашықтықта. Бірақ соның өзі біраз зардап келтірді. Қаншама үйлер жарылыс берді ортасынан, кейбір үйлердің төбесі түсіп жатыр ортасына. Жойқын жарылыстан соң жан жақты паналаған жамбылдықтар ертесіне ақ шаңырақтарына орала бастады. Десе де қонысына асыға жеткен Қалдыбай Оразымбетовтың қуанышы мына көріністі көрген бетте су сепкендей басылыпты. Үйінің астан кестеңі шығып жатыр. Жойқын жарылыстың екпінінен үйінің төбесі опырылып, шаңырағы ортасына түскен. Біраз дүние мүлкіне зақым келді. Терезеден ақ байқадым, терезелер жоқ. Ай қирады ғой деп. Кірдім, сөйтсе мынау несі крыша түсіп кетті. Екі стол, 3 метрлік. И стулиядан бір екі үшеуі кетті. Олар көбісінен шетте тұрып, содан аман қалды. Жарылған қабырға, шағылған есік, терезе әйнектерінің де күл талқаны шыққан. Десе де Қалдыбай аға үйіне оралысымен жөндеу жұмыстарына білек сыбана кірісіп кеткен. Әйелі мен балалары әзірге туыстарын паналап жүр. Бастысы басым заман, қираған дүние қалпына келер дейді сабырмен. Болды, в основном үш жер болса, там мелкі трещина нелер бар, штукатурка түсті комнаталарда. Негізі тимеңдер деген. Оған көршілеріміздің бәрі үйлерін жинап болғаннан кейін біздер де қой үйге келейік, кірісейік деп. Мынанда жөндеу керек, бәрі үйсіп тұрмайды, қыс келіп қалды, қимылдау керек. Төтенше оқиғаға қатысты қару жарақпен сондай-ақ айналадағыларға қауіп төндіретін заттармен жұмыс істеу қағидаларын бұзу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Апат аумағы мен шығын көлемі есептеліп жатыр. Мыңнан астам қызметші қызмет етіп жатыр, және 100-ден астам техника жұмыс істеп жатыр. Әскери базаға жақын орналасқан Қайнар ауылындағы тұрғындар әлі ауылдарына енді жұмыс жүріп жатқаннан кейін қазір шетінен келіп жатыр. Басқа ауылдарда халық негізінде ауылдарына қайтып жатыр. Әкімдік енді тездетіп шығын көлемін есептеп өтеп беру керек. Ал жоғалғандар және кім екені белгісіз болып тұрғандарды анықтау, одан да шұғыл істелуі тиіс. Жазира Оразқызы, Ержан Жаңбырбай, Апта, Жамбыл облысынан. Қылмыстық іс қозғалғанын президенттің өзі хабарлады. Әскери бөлімнің қоймасында 500 тонна тротил сақталған. Өрт қойманы түгел шарпыған. Сынықтар 2-3 шақырымға дейін ұшқан. Мемлекет басшысы жұмада шұғыл жиналыс өткізген. Шерхан Жамбылұлы әңгімелейді. Бейбіт күнде көк аспанымызды көк түтін тұмшалап, әулиеата жұртының түн ұйқысын төрт бөлген жарылыс барша қазақстандықты алаңдатты. Ақордада бірден хабар таратты. Мемлекет басшысы құзырлы мекемелерге шұғыл әрекет етуді тапсырды. Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі твиттердегі парағында жарылысқа жақын маңдағы ауылдардың тұрғындарын көшіру туралы шешім қабылданғанын жазды. Жұма мемлекет басшысы шұғыл жиын өткізді. Президент ең әуелі апат салдарынан қайтыс болғандардың жақындарына көңіл айтты. Өкінішке қарай, әскери қызметшілер мен құтқарушылар арасында адам шығыны бар. Олар қызметтік міндетін атқару барысында ерлікпен қаза тапты. Қайтыс болған азаматтардың отбасына көңіл айтамын. Жарақат алған адамдардың тезірек сауығып кетуін тілеймін. Ал қаза тапқан азаматтардың отбасыларына көмек көрсету мемлекеттің міндеті. Президент жапа шеккендерге барынша қолдау көрсетуге тапсырма берді. Мемлекеттік уәкілетті органдар қаза тапқан азаматтардың отбасыларына көмек көрсетудің барлық шараларын қабылдауы қажет. Жұмылдырылған барлық сала мамандарының жанкештілігінің арқасында жағдай бақылауға алынып, одан да көп шығынға жол берілмеді. Құтқарушыларға, дәрігерлерге, полиция, прокуратура және әкімдік қызметкерлеріне алғыс айтамын. Дегенмен өрттің салдары қиынға соқты.
адамдар зардап шекті. Көптеген азамат баспанасын тастап кетуге мәжбүр болды. Елді мекендердің инфрақұрылымына зақым келіп, бірқатар ғимараттар қирап қалды. Осыған байланысты шұғыл шаралар қабылданды. Бірақ әлі де көп қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу керек. Мұндай жағдайда мемлекеттік мекемелер жедел әрі ашық түрде ақпарат беруі қажет. Президент осы жағдайды назарда ұстауды тапсырды. Мемлекеттік комиссия құрылып, премьер-министрдің орынбасары Роман Склярды Жамбылға жіберді. Роман Васильевич, сізге қазір жиналыс аяқталған соң Жамбыл өңіріне шұғыл баруды тапсырамын. Жұмыстың басы қасында болып, барлық шараларды оқиға орнынан ұйымдастырыңыз. Екінші мәселе, қаза болған азаматтардың отбасын әлеуметтік қорғау және зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсету үшін барлық қажетті шаралар қабылдансын. Бұл мәселе премьер-министрге Асқар Ұзақбайұлына тапсырылады. Үшінші, денсаулық сақтау министрлігі төтенше оқиға салдарынан жарақат алған азаматтарға жан-жақты медициналық көмек көрсетуді ұйымдастырсын. Екі жыл, екі ай, екі күн. Тараз бен Арыстағы оқиғаның арасы дәл осынша уақыт. Мемлекет басшысы екі жыл бұрынғы оқиғаны еске салды. Халықтың қойып отырған сұрағы да осы. 2019 жылы Арыста болған жарылыстан сабақ алмағанымыз, қорытынды шығармағанымыз ғой. Арыстағы жарылыстан кейін үкіметке нақты тапсырмалар берілген еді. Алайда қару-жарақ қоймаларының орналасуы мен оларға ревизия жасау, тиісті деңгейде сақтау шешілмеген болып шығып тұр. Орта Азиядағы қазіргідей күрделі геосаяси ахуал жағдайында бұл тіпті болмауы тиіс оқиға еді. Ең бірінші қаупі неде? Халықтың өзінің армиясына сенімін азайтады. Енді қараңыз, бір мысал, жуырдағы мысал. Ауғанстан армиясы талибандардың шабуылы кезінде тым-тырақай қашты. Армия халқына сенбейді, халқы армияға сеніп отырған жоқ. Нәтижесінде не болды? Билігінен айырылып қалды. Қазір бір кезінде әлемнің көп мемлекеттері экстремистік, террористік топ деп бағалаған қозғалыс билікті тұтастай еліп қолға алып отыр. Жамбылдағы жарылыстың толқыны тұтас қорғаныс саласында түбегейлі реформалар жасауға алып келе ме? Қорғаныс министрі бірден отставкаға кету туралы ойладым дегенмен, және солай болған күннің өзінде де мәселе қорғаныс министрін ауыстырғанда ғана ма? Өзім азамат ретінде, жалпы бұл саланы зерттеп жүрген адам ретінде айтайын, министрді алумен мәселе шешілмейді. Министрлікті, жалпы күш құрылымдарын қоғамның бақылауы күшейуі керек. Шерхан Жамбылұлы, Апта. Енді сарапшылардың пікірлеріне келсек, саясаттанушы Талғат Қалиевтің Телеграм каналда жариялаған пайымынан үзінді. 20 жылда әскери қоймаларда 8 жарылыс болды, 4-еуі Арыста. Оқ дәріні сақтау және утилдеу бойынша терең әрі жүйелі проблемалар бар екені анық. Бізде ғана емес, Ресей қоймаларында да жарылыстар болып жатады. Бұл совет армиясынан қалған ортақ аурулар немесе ортақ дәстүрлер. Алайда бізде де оларда да қателікті түзеу бойынша жұмыс істелмейтін сияқты. Қоймалар әлі күнге дейін елді мекендерге жақын орналасқан. Бұл азаматтардың қауіпсіздігі үшін де, әскери құпиялық үшін де қауіпті. Екінші мәселе утилдеу. Ескірген, жарамсыз оқ дәрінің көзі жойылатындықтан бұл процесті тәуелсіз аудиторларды тарта отырып жүргізуге болады. Бастысы жалпы армияның күйі. Армияна көне советтік дәстүрлерден арылта алмадық. Кезекті жұлдызшаларын олар стақанға салып жуады. Әскердегі сөз қолданысының 80 жылдардағыдан айырмашылығы жоқ. Әлімжеттік көрсетпейтін, таяқсыз армия құрсақ қой. Кәсіби. Мүмкін жарылыстар тоқтар. Бүкіл әскери қоймаларда кешенді ревизия жүргізсе. Сонымен бірге ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрметті қызметкері Ержан Исақұловтың пікірін сұрағанбыз, тыңдайық. Менің ойымша президентке айтқан, міне, біз барлығын шығардық, залалсыздандырдық, соны жойып тастадық деп. Ал мынандай жағдайдан кейін қалай айтуға болады? Менің ойымша әскери адамдардың жауаптылығын төмендігінде ойлаймын. Ал сол жерге арыстан снарядтарды алып барып қойған. Ал менің білетінім, арыстағы снарядтардың барлығы кезінде Ауғанстаннан шығарылған снарядтар. Олар қазіргі кезде ешқандай әскери сала бойынша қолданылуы мүмкін емес. Оны ол жерге алып баруының басты себебі менің ойымша соның жаңағы мысын қорғасының жарылыс заттарын алып соны сату.
Менің ойымша, осы жарылысты тексеру кезінде соның дәл нақты себебін тауып алады деп мен ойламаймын. Өткені 500 тонна тротилдің жарылған жерінде бірденге қалады деп ойлағы негіз жоқ қой. Менің ойымша, о жерде сол складта қандай дүние барлар екенін, сондай қағаздар, құжаттар болған болу керек. А бірақ сондай жарылыстан кейін, менің ойымша, оның барлығы қазір жоқ болып кетті. Адамдар да жоқ, әскери қоймалардың барлығын жақсылап тексеру керек. Ал енді сондай тексерістен өткеннен кейін, біздің жемқорлар пәленбай миллиард жеп кетіп жатыр ғой. Сонан кейін біздің мемлекетте әр жылы пәленбай миллиард теңгелер игерілмей жатыр. Соларды жұмсап, менің ойымша, барлығын сатып алу керек. Басқа да маңызды мәселелер. Жаңа оқу жылында оқушылар мектепке барып оқиды. Студенттер білім беретін оқу ордаларына. Кейбір курстардың студенттерін онлайн оқуда қалдырып отырғандар бар. Бұл жерде айтқымыз келетін бір мәлімет, Алматыда пәтер жалдап тұру қымбаттап кеткен. Жер-жерден келіп оқитын студенттердің оралуы да әсер ететін көрінеді. Ал жатақхана тапшылығын ескерсек, бұл талай студенттің дәлірегі ата-ананың уайымына уайым қосып тұр. Орталық аудандардағы бір бөлмелі пәтер 600 мың теңгеге дейін барады. Адамдардың табысы азайған қазіргі жағдайда бұл миға кірмейтін құн, бірақ жабайы нарықтың ашкөз қатысушыларының миына қона кетеді. Мектептерге келсек, 2021-2022 жаңа оқу жылында 7475 мектепте 3,4 миллионнан астам оқушы оқиды. 380 мыңнан астам бала бірінші сыныпқа барады. Бір жерде 100, бір жерде 94, әйтеуір 94%, әйтеуір басым көбі вакциналанған мұғалімдер мектептерге ашық жүйесімен кіреді. Дезинфекция, кварц сәулесімен залалсыздандыру, маска тағу, термометрия және тағы басқа санитарлық талаптар орындалуы тиіс. Ал бұл жерде айта кететіні, осы талаптарды орындауға өздері тұратын елді мекенде ақша жинап жатқанын жазған азаматтардың хаттарын жариялаған әріптестер бар. Пандемия болса, мынау балаларды неге мектепке жинаймыз дегенге байланысты басты дәйек, білім жүйесі бұдан әрі қашықтан оқуға шыдай алмайды. Тәуекел әрине, бірақ амал жоқ. Оқушыларға мектеп формасын алмауға болады дегенмен классикалық үлгідегі киім деген не? Сол форма ғой. Оның үстіне бала жыл сайын өсет, бәрібір киім алып жатырмыз. Осы аптаға дейін сенбі, жексенбі жұмыс істемеген базарлар мен дүкендерде сығылысып тығылысқан әр балаға 100 мыңның үстінде ақша жұмсап жатты ата-аналар. Басқа да мәселе жетеді. 100% дайын деген рапорттар 100% емес. Алматы облысында биыл 9 мектепте алғашқы қоңырау соғылмайды. Бұл білім ордаларында күрделі жөндеу жүріп жатыр. Білім басқармасындағылар қаржы кеш бөлінді дейді. Оқушыларды бөліп-бөліп әр жерде оқытады. Мысалы, Талдықорғандағы Островский орта мектебінің оқушылары қаланың әр бұрышындағы 3 мекемеге бөлінді. Мектеп алдыңғы даярлық сыныбы, одан кейін бірінші сынып оқушылары сол гуманитарлық техникалық колледжда білім алады деп сол жерге жаңағы кабинеттер бөлініп отыр. Одан кейін 5-11 сыныптар бізде мына Абылайхан көшесінде Жетісу әлеуметтік гуманитарлық колледж бар. Жекеменшік колледж келісім шарттары қазір жүргізіліп, сол колледждің кабинеттері бөлініп отыр. Сонымен қатар резервте бізде 6-шы мектептен, Макаренко атындағы 6-шы мектептен 10 кабинет қазір бөліп отырмыз. Түркістан облысы Шардара ауданындағы бөбекжайдың музыканты Гүлмира Өтегенова жұмыстан заңсыз шығарылғанын Facebook әлеуметтік желісінде қайта-қайта жазып жүріп, ақыры дәлелдеді. Білім министрінің араласуымен тәрбиеші жұмысқа қайта алынды. Бірақ история мұнымен бітпейтін сияқты. Біріншіден мұндай жағдай Қатардағы мұғалім тәрбиешіні басыну, ақша жинау, наразылық білдірсе жұмыстан шығарып жіберуге тоқтам болмай тұр. Екіншіден әділетті шешім шыққанның өзінде өш алудың болатынына немесе
қайтадан таз қалпына түсетін не де мысал аз емес. Гүлмирамен хабарласқанымызда Астанаға барып, өз аузымен айтып беремін деді. Келді, кездесіп сөйлескен, қосымша материал жинаған Саламат Умаш. Қаншама бармаған жерім қалмады әділдікті табу үшін кішкене денсаулыма кері әсерін тиді, қан қысымым көтеріліп, сол қан қысымым менің есту қабілетіме әсер етті. Яғни кішкене сәл жай естіп қалды. Шындық жоқ жерде сұмдық көп. 2010 жылдан бастап балабақшада жұмыс істейтін Гүлмира Өтегенова осы сөздің мағынасын терең түсініп күресті бастады. Тиісті органдарға бірнеше рет арызданды, бірақ мардымды жауап болмады. Педагог мәртебесі туралы заң бір жақта қалып, мұғалімдердің баяғыша аула сыпырып, ақша жинап жүргеніне ол төзе алмады. Бұйрықты көрдім. Бұйрықта біздің меңгерушінің қолымен бекітілген. Таңғы сағат 8:30-дан кешкі 6-ға дейін балабақша ауласына тазалық жұмыстарын жүргізілу керектігін, және осы тазалық жұмыстар жүргізілгеннен кейін барып, еңбек демалысына шығу туралы бұйрық келген. Қаржы жинау мәселесін, педагогтарды шөпке шығару мәселесін, және де сол жердегі қызметкерлерге, кіші қызметкерлерге өз қалтасынан керекті қажетті заттарын бәрін өз қалтасынан алатын, енді майдалап айтқанда шелек, тряпка, ыдыш жуатын белдер, сыпырғы деген сияқты, тағы да майда-шелек басқа да өте көп. Ертең, суббота, воскресенье, 2 күн қатарынан садикте азаннан кешке дейін қыздар жұмыс істейміз. Азанда сағат 9-да келеміз. Усиленно жұмыс істейміз қыздар, жан жақтың бәрін тазалаймыз. Гүлмира, 2650 теңгеден жинап жатырмыз. Бұл деген жаңағы ашылуымызға решение алу үшін сізге 50 мың теңге беруіміз керек екен. Гүлмираның сөзінше балабақшада маска, антисептик, медициналық қолғапқа дейін ақша жинаған. Бұны Гүлмира әлеуметтік желіге салады, сосын әрине жұмыстан қуылады, заңсыз. Тура айтсаң, туғаныңа да жақпайсың деген бар. Шардара ауданы білім бөлімі, Түркістан облысы білім департаментінен қайыр болмағасын, Гүлмира министр Асхат Аймағамбетовтің өзіне кіріп, мән жайды түсіндіреді. Ол кісі бұйрықтардың бәрін, менің атыма жазылған бұйрықтарды көріп, сіздің атыңызға жазылған бұйрықтың заңсыз екенін байқап отырмын. Түркістан облыстық білім бөлім басшысына хабарласып, бұл бұйрықтың күшін жою туралы тапсырма берді. Екінің бірі министрге бара берілсе, не болады сонда? Бұл жерде отырған облыстық білім басқармасы қайда? Аудан білім басқармалары қайда? Не істеп, не қойып жүр сонда ол кісілер? Жергілікті атқарушы билік, шыны керек, жергілікті атқарушы билікке қоластындағы мұғалім немесе қоластындағы оқушы ата-ананың тағдыры емес, жоғары жақтан берілетін тапсырмаған маңызды. Білім министрлігінің бір балабақшадағы жағдайға араласып жатуы, ол білім министрлігінің баяғыда қоңыз теріп кетуі, ұсақшылығы. Таңғалатыным, биыл бір жазда Түркістан облысында 10 жақты шу болды. Біз осы оқиға бойынша алдымен білім және ғылым министрлігіне хабарластық. Ондағылар бұл мәселені Түркістан облысының білім департаменті шешетінін айтты. Департаментпен келістік. Алайда сұхбат алатын күні баспасөз хатшысы ауырып қалғанын, басшысы ауданаралап кеткенін және бұл мәселені Шардара ауданының білім бөлімі шешетінін айтты. Ал ондағылар мүлде бұл мәселені қозғамауымызды сұрады. Мен бұл істің бұлай үнсіз шешіліп кеткенін қаламасам, себебі Гүлмира бірнеше аудио жазбалар жариялады. Ол бойынша басшылары өте көп ақша жинаған. Сол ақша жинаған, сол дауыстар сараптамаға жіберіліп, дауыс иелері анықталып, тексеріліп, ақша жинаған қызметкерлер қылмыстық жауапкершілікке тартылу керек. Біз Конституцияның бірінші тармағын орындай алмаған елміз. Біз құқықтық мемлекет болмадық. Яғни елде заң бар, бірақ орындалмайды. Орындалмайтын заң педагог мәртебесі ғана емес. Біз айтамыз, конституция орындалмаған жерде басқа ештеме де орындалмайды. Гүлмира жұмысқа қайта қабылданды, бірақ ол алда түрлі моральдық қысым көруі мүмкін. Егер жағдай қайталанса, күресті жалғастырамын. Амал не? Айтпайын десем, аузым бар, көрмейін десем, көзім бар, дейді ол. Әділдік таппай жүрген әріптестеріме, менің қиыншылығымды көріп отырсыздар, құрметті әріптестерім.
Яғни қорықпаңыздар, мен бұл сіздерді басшыларыңыз тарапынан қарсы шығыңыздар деп жатқаным жоқ. Яғни өздеріңіздің құқықтарыңызды біліңіздер, өз құқығыңызды білсеңіздер, ешқандай заңсыздыққа жол бермеуге болады. Жаны қиналған, жан күйзелісі бұл біздің надандығымыз деп есептеймін. Біз қорғай алмаймыз ұстазымызды. Мысалы, менің проблемам емес ол, ол айдалада жатқан басқа біреудің әңгімесі, ол маған қатысы жоқ деп қарап отыруға болмайды. Гүлмира, басына іс түскенде қасынан табылып қолдау білдіргендерге рахмет айтады. Біз бір мысалды келтірдік. Шындығыз деп шырылдағандар қаншама. Бір ғана нәрсе, егер өмірде күресемін, заң талаптарын орындатамын, шындықты қалаймын десең, соңына дейін жететін ерік жігер мен жүйке қажет. Бұл осы жолдан өткен Гүлмира Өтегенованың сөзі. COVID-19 коронавирус мен коронавирустық пневмония бойынша денсаулық сақтау министрлігінің бүгінгі ақпарына келсек, тестпен расталғандардың саны 6266, 157 адам қайтыс болған, 1796 адамның жағдайы ауыр, 493 адамның жағдайы өте ауыр, 237 адам екпені желдететін аппаратқа қосылған. Вакциналауға келсек, екпенің екі дозасында 5317112 адам салдырған. Вакцина алуға үндеуден шаршамаймыз. Атақты академик Төрегелді Шарманов та сөйтеді. Оның екпе алғанын ұлы профессор Алмас Шарман хабарлады. Вирусыл екпесінің алғашқы дозасын алған. Отандастарым, бауырларым, бүгін әлемді жайлаған бір инфекция бар. Індет өте қауіпті. Ол коронавирус инфекциясы. Бұдан сақтанудың бір-ақ жолы бар. Ол маска тағыну, содан кейін ектіру. Өзім 90-дан асып баратырым. Өзімді осы 3 күн болды, осы вакцина салдырдым. Ешқандай қауіп жоқ. Мен сіздермен әңгімелесіп отырмын. Ұйқым жақсы. Бәрліктеріңе мен тілейтінім. Осы қауіпті індеттен сақ болу үшін вакцина салдырыңыздар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы мәліметтері бойынша әлемде ковидтен 4,5 миллионға жуық адам көз жұмды. Ал елімізде бұл вируспен ауырғандардың жалпы саны 850 мыңға жуықтады. Тек осы тамыз айының өзінде 200 мыңдай адамнан анықталды. Және көз жұмғандар 3,5 мыңнан асты. Бейсенбіде Кабул әуежайында болған екі жарылыстан бір ақпарат көздері 100-ден астам десе, бірінде 170-ден аса адам мерт болды деп хабарлайды. Радикалды ислам мемлекеті ұйымы мойнын алды. Пентагон ақштың 13 сарбазы опат болғанын айтты. 15 әскери қызметкер жараланған. Мерт болғандардың көпшілігі эвакуациялық рейстермен Ауғанстаннан кету үшін әуежайға барған Ауғанстан азаматтары. Джо Байден ақыш теракт жасағандарды тауып, жазаға тартады деп мәлімдеді. Артынша әуеден соққы жасап, Пентагон ислам мемлекеті Хорасан ұйымының екі жетекшісінің көзін жойдық деп хабарлады. Осы айда Талибан қозғалса Ауғанстанға толық дерлік бақылау орнатты. Елді хаос шайлады. ақш пен одақтастарының эвакуациялау көшіне ілінгісі келетін Ауғанстан азаматтары көп, өте көп. Сол жерде түсірілген адамның жүрегін ауыртатын көріністер, бейнеленген видео және фотокадрлар 20 жылдың ішінде ақш бөлген қаржыны жеп, әскерде құралмаған Ауғанстан билігінің сықпытын, Ауғанстан халқының трагедиясын сипаттайды. Нақты мысал келтірсек, 2002 жылдан ақш Ауғанстанды қалпына келтіруге 143,127 миллиард доллар, оның ішінде 88 миллиардтан астамын Ауған армиясы мен полициясына бөлген, 36 миллиард долларды басқару мен дамуға аударған. Ал Кабулдағы жарылыс билікті тәліптер алғасын ислам мемлекеті сияқты радикалдар қозғала бастайды деген болжамды растады. Онсыз да Талибанның өзгереміз дегендеріне ешкім сеніп отырған жоқ. Аймақтағы ахуал өте күрделі. Енді оған үңгірдегі басқа да экстремистік ұйымдар қосылса. Осы ретте Ауғанстандағы қазақтарды алып келу туралы әңгіме айтыла бастады. Президент сыртқы істер министрлігіне тапсырма берді. Министрлік Ауғанстанда 200-дей ғана қазақ барын мәлімдеді. Ал ол елде тұратын қазақтар одан да көп екендерін қазақстандық журналистерге хабарлаған. Желде тараған бір видеода егде жастағы әйел қазақ тілінде сөйлеп, еркін
тәліптер келгелі базарға барып нан сатып алмай отырғанын аш қалған мәлім дейді. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров жаңа айтқандай, Ауғанстанда бар жоғы 15 қазақ отбасы тұрады деді. Сонымен бірге қалғаны қазақ тілінің руын білмейді, ата бабасының ауған жеріне қалай келгенін айтып бере алмайды деген. Айбек Смадияров көшуге өтініш берген адамның қазақ екенін елшілік ішінде құрылған комиссия анықтайтынды айтты. Я, тарихи отанға оралуға ниет білдірген азаматтың құжатында қазақ деген жазу болу керек, немесе тіл білуі керек. Мұндай талаптардың кейде ретсіз екеніне дәлел көп. Әсіресе Ауғанстан сияқты елдерде тұратын адамдарға байланысты. Табыстың азаюы қуаңшылық. Жоғары атқарушы биліктің бұл мәселелерге жауап беретін министрліктері комментарий беруге құлықсыз. Мәжіліс депутаты болғанша саяси сипаттағы институтты басқарған Ерлан Сайыровтың комментарийі. Еңбек министрлігі бұйыл жалақысына көңілі толмайтын адамдардың ереуілі көп болғанын айтты. Және мына фактын жасырған жоқ. Сол жаңағы наразылықтың соңында қандай шешімге келді, бір нәтиже бар ма дегенде көбісінде жалақы көтерілмеген. Енді жалақымды көтермейді екен деп ол адамдар әр қарайда үндемей жүре бермейді ғой былай қарасаңыз. Әрине Қазақстанның экономикасы да дүниежүзінің экономикасы сияқты қазір тұр. Шынын айту керек, мынау экономиканың көптеген сфералары қазір консервацияда кей тұр, немесе өзінің жұмыс істеп жатыр. Ереуілге шығып жатқан азаматтар, олар бүгінгі таңда квази мемлекеттік сектор. Міне осы квази мемлекеттік сектор өзі мынау азаматтармен бірігіп, сонымен бірге азаматтық қоғам өкілдерімен келісе отырып, осы мәселені өздері шешу керек. Өйткені шынын айту керек, квази мемлекеттік секторға бүгінгі таңда сұрақтар өте көп. Өте көп, иә. Онан кейін олар жаңағы жалақысын өсіруге өзінің ішінен де резерв іздеу керек. Ал енді азаматтардың жаңағы жалақы жөніндегі мәселесі ол әділетті. Өйткені бүгінгі таңда мынау халықаралық стандарттарға сәйкес болсақ, мысалы үшін дәл сондай мынау шетелдің фирмаларында жұмыс істеп жүрген азаматтардың жалақысына қарайтын болсақ, әрине Қазақстан азаматтарының жалақысы ол төмен. Бұл шындық. Бұл да бір үлкен негізі проблема. Неше жыл болды көтеріліп жүргеніне. Менің сұрағым келгені мынау, кедей адамдар одан әрі кедейленбеу үшін не істеу керек деген әңгіме. Қазақстанда 2 миллион 200 мың адам өзін өзі жұмыспен қамтушы болып есептеледі. Және 430 мың адам, егер қателеспесем, жұмыссыз. Міне осыған қосыңыз, бұл 2-де 6 миллион адам. Қазақстанның бір 3 миллион адамы, шынын айту керек, олар жұмыссыз, немесе сезонлы жұмыспен айналысады. Бүгінгі таңда осы азаматтардың әлеуметтік жағдайын шешуге мемлекеттік тұрғыдан іс-әрекеттерге баруымыз керек. Ол қандай мәселе? Ең бірінші, осы жаңағы 3 миллион азаматтың көбін бүгінгі таңда біздің экономикалық айналымға енгізу, олардың экономикалық машығын қайтадан жасау, олардың жаңағы өзінің қасығын өзінің аузына жеткізу, ол менің ойымша мемлекеттің ең негізгі миссиясы. Бүгінгі таңдағы біздің мемлекетіміздің әлеуметтік прогресінің ең негізгі сұрағы осы. Біз осы азаматтардың мәселесін оң шеше аламыз ба, немесе жоқ па? Міне осыған байланысты болады. Ал енді мемлекет бүгінгі таңда осы азаматтардың барлығын ойбай, бұлар жаңағы өзіне жұмысымен қамшы деп айтпау керек. Сол мүмкін терминнен құтылу керек шығар, осы адамдардың ашық үлгісін туғызады. Өзін өзі жұмыспен қамту деген термин. Негізінде өзіне жұмысымен қамтитын азаматтар бар. Бары ба? Олар таксист, мысалы үшінге, олар парикмахер, олар көп олардың саны. Бірақ олардың саны бүгінгі таңда сол 2 миллион 200 мың емес, одан аз. Жалпы картинаға жауап бермейді ғой ол термин. Әрине, әрине. Мысалы үшін қалада өзін өзі қамтушы ол өз жұмыс істейді. Ал ауылда мүмкін емес пе? Иә, ауылда. Бүгінгі таңда ауылда қандай жұмыс бар? Ауылғы таңда бүгін мұғалім, әкімшілік, одан кейін врач болуы мүмкін. Сезондық жұмыстар. Тек қана өзінің малымен ғана күн көріп отыр. Міне, соларды біз мынау ждақатты түрде сол жаңағы еңбек нарығына енгізудің жақсы бір әдістері мен тәсілдерін табуымыз керек. Соңғы сұрағым, биылғы қуаңшылық туралы
естідік Маңғыстау облысына, Қызылорда облысының Арал ауданының мал ұстайтын азаматтарына субсидиялауға жемшөп тақша бөлінген. Ол енді бір дұрыс тірлік шығар. Бірақ білесіз ба, министрдің міндетін атқарушы азамат, егер көмектескісі келетін азаматтар болса, мынандай счет бар деп айтты. Мен шынымды айтсам, жұмсартып айтқанда таң қалдым. Қалай бұл? Бүгінгі таңда Қазақстан азаматтардың көбі жаңағы өзінің еркі бойынша Маңғыстау, сонымен бірге Арал өңіріндегі біздің ағайын жұртымызға олар көмектесіп жатыр. Көптеген жаңағы вагон шөптердің көбі жеткізілді. Бұл дұрыс, бұл біздің еліміздегі азаматтардың ынтымақтастығын көрсетеді. Бірақ мемлекеттің өзінің рөлі бар. Мемлекет өзінің ролін атқару керек. Енді бүгінгі таңдағы мәселе, ең негізгі мәселе, бұл тек қана жаңағы сол Маңғыстау мен Арал өңірі емес, Қазақстанның территориясының барлығында негізінде осы су жетпеу проблемасы жақын арада болады. Бүгінгі таңда мынау су көп деп отырған Шығыс Қазақстанның өзінде, мынау оңтүстік шығыс өңірлердің өзінде бүгінгі таңда қуаңшылық. Сондықтан біз бүгінгі таңда осы ертең мынау Қазақстанның территориясында осындай мәселе болатын болса, біз қалай өмір сүреміз, ауыл шаруашылығы қалай дамытамыз деген сұраққа бүгіннен бастап дайындала беруіміз керек. Өйткені ол мәселе ертең келеді. Қазақстанның көптеген су ресурстары трансшекаралық. Мысалы, сонғы Ертіс бар, мына жақта Іле бар, мына жақта Сырдария бар. Олардың барлығы басқа бір мемлекеттерден келеді. Және біз соларға су жағынан шынын айту керек, қазіргі таңда тәуелдіміз. Міне, сондықтан бүгінгі таңда осы халықты сумен қамтамасыз ету, ауыл шаруашылығы қалай дамытамыз, осы мәселені қазірден бастап жаңа концепциясын жасау керек. Министрліктердің барлығы, олар стратегиялық жаңағы тұрғыда ойлап, стратегиялық жоспарлар жасап отыру керек. Ерлан Бекметұлы, уақыт бөліп бізге комментарий бергеніңізге рахмет. Сіздердің сессия басталғалы жатыр, сәттілік тілейміз. Сіздерге көп-көп рахмет, сіздерге де сәттілік тілейміз. Рахмет. Мен қуаңшылық тақырыбы. Маңғыстау облысы мен Қызылорда облысының Арал ауданына орталық үкіметтен 3,5 миллиард, жергілікті биліктен 9 миллиард теңге бөлінген, сондай хабар шықты. Бірден айтайық, өлген малдың шығыны өтелмейді, қаржы жемшөпке. Бірақ мәселе мұнымен бітпейді. Қаржы әділетті бөліне ме? Күздің аяғына қарай ет қымбаттамай ма? Басты сауал мынау, су тапшылығы және ылғал түсу проблемалары тереңдей беретін ескерсек, стратегиялық жоспар жасалып жатыр ма? Бұл жолы да ел тығырықтан шығу жолын өзі көрсетті. Құрмет есімді жігіт бастап, ел шөп шауып қиналып отырғандарға жөнелтті. Сан тарауға бөлініп кететін проблеманы пункттерге бөліп талдап беріп жатқан небір сараптамалық материалдар жарияланып жатыр. Енді тағы не істей аламыз? Маңғыстаулық шаруа Жайлы Қанатовтың осы жазда 15 жылқысы мен 70 қой арамғатты. Енді өрісті жайлы беруінген түлікті қорада байлап ұстауға мәжбір. Қазір әкімдіктің көмегімен арзандатылған жемшөп алып, малын бордақылап жатыр. Аздап күлінгенін шетіне сатып әлек. Қыс түспей мал басын осылай азайтпаса, шығын тіпті көбейме деп қорқады. Көмек бермесе, бұл Маңғыстауда мал қалмайды. Мынау жағдай мынау арық, міне бәрі арық малдың. Қорада тұр бәрі. Тек жемшөппен сақтап отырық. Жарпымыз көшіп атыр, менде сол Ақтөбе жаққа ма, Оралға ма, көшсем ба деген ой бар. Шүйгінді аймақтарға малды айдап, не техникаға тиеп көшіру керек екенін сол өңірдегі белсенділер де көптен айтып жүр. Себебі онсызда арып ашыған мал алдағы суық мезгілге шыдамауы мүмкін. Осы күзде жаңбыр жаумаса, жер күздігін бермесе, жем беріп, шөп беріп, түз малысын баладағы жылқыларымызды, сиырларымызды, түйелерімізді сақтап қала алмаймыз. Қараша айында бізде шығыстан шығатын, темірғазықтан шығатын бір жел бар, тоқтамайтын. Сол кездегі өзі арық, өзі көтерем жылқылардан ештеңе қалуы мүмкін емес. Ал даладағы жылқыларды, өрістегі жылқы қолға әкеліп, үйге қораға байлап қойып, сен 100 жылқыңды, 200 жылқыңды оны ұстап қалу тағы да мүмкін емес. Қай жерде сұрайлы жерлері бар, көрші облыстарға кіші жетпейтін шаруаларды сол жақтарға қоныстандырып, соларда уақыт жағыда болса да қора салып, биылғы тығырықтан шығару жолдарын қарау керек. Мына салқын түсіп кетпей тұрған кезде тез-тез барлығын оперативно ұйымдастырып, Маңғыстау облысына қарасты қанша аудан бар, барлығына шөп қорларын, жем шөптерін барлығын қамтамасыз ету керек. Және төтенше жағдайды жариялап
көзгіз жайлымға қолдан жасанды бұлт шығарып, жауын жаудыр керек, қыстық азығын алатындай етіп. Халықтың малын сатып алып, арық малын сатып алып, субсидия негізінде малды жемдеп бордақылайтын жер керек. Олай істемесе, халықтың қолындағы арық мал сатайын десең өтпейді, жемдейін десең оған мүмкіндігің жоқ. Бостан босқа қырылып өліп барады. Мал басын сақтап қалу үшін бюджеттен қаржы бөлуі, жемшөп жеткізу, шаруашылықтарды шұрайлы жерге уақытша көшіру тығырықтан шығудың амалы. Ал құрғақшылық биыл ғана тосыннан бола қалған жоқ қой. Елдің оңтүстік батыс өңірі онсыз да шөл және шөлейт жер. Сондықтан өрістен құдық қазу, трансшекаралық өзендер мәселесін шешу, шабындық жер көлемін ұлғайту, жемшөп қорын қалыптастыруды қамтитын стратегиялық жоспар түзіп, іске асыру керек дейді сенатор Мұрат Бақтиярұлы. Каналдарды тазарту, оны аршу, малдарға ұңғыма, жаңа құдықтар қазу, мына біздің аралдағы қарағым бар, мына жаңа орған жақтарда қызғымдарға арнайы бұрынғы кеңестер кезінен қалған құдықтардың барлығын қазып, қайтадан оны қалпына келтіру, ол енді кәсіпкерлердің қолынан келмейді. Оған тек үкімет, жергілікті атқарушы орган, бюджет арқылы оған келу керек. Құрғақшылыққа байланысты шілдеде төтенше жағдай жарияланған Арал ауданында ондай жұмыстар жүріп жатқан көрінеді. Жергілікті билік арнайы қаражат бөліпті. Жалпы облыстық бюджеттен 250 миллион бөлінді. Оның 49 миллионы жанар жағармайға болса, қалған 197 миллионы үш ұңғыма қазу, каналдар қазу, сосын бұрмақұлақ арнасын бөгеу жұмыстарына бағытталып отыр. Дария толығымен арнасы бөгеліп, аспай су ағытқысын іске қосу жұмыстары да 90% бітті. Сонымен қатар Бектау каналы қазылып, қазіргі таңда су тоспасының құрылысы жүргізіліп жатыр. Қуаңшылықтан зардап шеккен өңірлерге үкімет резервінен 3 миллиард 600 мың теңге бөлінді. Оның 1,9 миллиарды Маңғыстаудағы шаруаларға, қалғаны қызылордалықтарға аударылды. Бұл қаржы тек жемшөпті субсидиялауға арналған. Оған қоса екі облыстың жергілікті бюджетінен 9,1 миллиард теңге бөлінген, демеушілер де қалыс қалмады. Арал ауданындағы фермерлерге Болат Өтемұратов қорынан 240 миллион теңге аударылды. Мамандар осындай жұт кезінде жұрттан немесе мемлекеттен қаржылай демеу күтіп отырмас үшін агросақтандыру секілді нарықтық қаржы құралын пайдалану керек екенін айтады. Бірақ бізде ауыл шаруашылығын сақтандыруға арналған кешенді бағдарлама жоқ. Тек былтыр жыл соңында ғана ірі қара малды түрлі аурудан және табиғи апаттан сақтандыратын полис іске қосылған. Содан бері ел бойынша тек 7,5 мың бас қара мал сақтандырылыпты. Себебі шаруалар бұрынғы мемлекеттік міндетті сақтандыру жүйесінен опық жеп қалған, дейді агросақтандыру компаниясының өкілі. Бұрынғы сақтандыру системасы біздің шаруалардың сенімділігін жоғалтты ғой. Көбісі сенбейді, ақша төленбейді деп ойлайды. Көбісі өзім солармен, шаруалармен сөйлескенде көбісі айтады, кімге дастархан жаямыз, кімді қой саямыз, оны оларға бәріне түсіндіріп айтамыз. Ешкімге ешкімге керек жоқ. Тек қана кіресіз, өзіңіз жеріңізді таңдайсыз. Егер сақтандыру жағдай болса, ақшаңызды аласыз, болды. Енді жаңа сақтандыру жүйесіне шаруалардың сенімін арттыру үшін полис құнының 80% мемлекет субсидиялайтындай жағдай жасау керек, дейді сала маманы. Сонда фермердің қалтасына салмақ түспейді, тиісінше олар сақтандыру шарттарын сатып алуға ынта таныта бастайды. Үкіметке тағы бір ұсыныс. Жыл сайын ауыл шаруашылықты көтеруге, дамытуға миллиардтай бәленбай ақша соған бөлінеді. Субсидия ретінде жанармайға бөлінеді, тұқым алуға бөлінеді, мал алуға бөлінеді. Бірақ енді осындай жағдай болғанда берілген ақшалар енді бос кетіп қалды. Жай далаға кеткен шығар, өйткені көп өсімдік шықпай қалды, егін шықпай қалды. Егер шаруа осындай субсидия алып атса, оған міндетті түрі страховка жасау керек. Сол кезде ол бүкіл жағынан өзінді сақтайды. Демек, биылғы қуаңшылық ауыл шаруашылығына нарықтық қаржы құралдарын және ғылыми жетістіктерді енгізу керек екенін көрсетіп отыр. Ғылым демекші, Маңғыстау облысында құрғақшылық мәселесін шешу үшін жасанды жолмен жаңбыр жаудыратын технологияны енгізу қарастырылып жатқан көрінеді. Бірақ ол үшін жыл сайын 2,5 миллиард теңге шығын кетеді екен. Екінші жағынан, бұл қуаңшылық салдарымен күресу үшін қазір орталық және жергілікті бюджеттен бөлініп жатқан қаражаттан әлдеқайда аз. Шынында шетелдік технологиямен жасанды жаңбыр жаудыру қолымыздан келетін шығар. Жасанды деген аты бар ғой. Данияр Қайыртай, Дархан Әлібек, өңірдегі тілшілердің көмегімен апта. Көңіренгенмен пайда жоқ. Қуаныш балалардан. Мектеп табалдырығын алғаш аттайтын 6 жастағы алпамыстардың және олардың достарының сөзін тыңдайық. Мен бірінші сыныпқа барамын. Қуанып тұрмын. Мектепті жақсы көрем. Мен саналды жақсы көремін.
Мен жаңа доста тауып аламын. Футбол ойнаймын. Вообще ойнаймын. Өйткені ол ақ костюммен ойнай алады. Бәнді болғым келеді. 1, 2, 3, 4, 5. Мен боксшы болғым келеді. Өскенде дәрігер болғым келеді. Ауыр қалған адамдарға көмек бергім келеді. Мен өскен пошарный боламын. Мен өскенде жігіт боламын. Арманым барса хоккейист боламын. Мен мектепке барамын, алақай. Мен мақтамын, мен мектепке барам. Құрметті оқушылар, мен сіздерді оқу жылымен құттықтаймын. Еліміз тыныш болғанын армандаймыз. Мен балдарға мынау бағаға оқысын. Бүгін Токиодағы паралимпиада ойындарында дзюдошы Зарина Байбатина финалға шыққан күміс медаль алды. Ал аптада қазақстандық Давид Дегтярев пауэрлифтингте алтын алып чемпион атанған. Дзюдошылар Әнуар Сариев пен Теміржан Дәулет күміс медальға ие болды. Отанды сүймеуің де күйік екен, отанды сүйгенің де күйік екен. Мұқағали Мақатаевтың отан туралы өлеңі осылай аяқталады. Бірақ ақын отан бәрінен биік екенін де айтады. Отан біреу, басқа отанымыз жоқ. Мәселе бәрінің солай ойлағанында шығар. Келесі жексенбіде жүздескенше.